шариғаттағы мағынасы сулау, дымқылдау деген мағынаны білдіреді. Демек, бастарға мәсіх тартыңдар деген кезде бұның мағынасы басты дымқылдау, басты сулау деген мағынаны білдіреді. Ал қолмен сулаймыз әрине, бірақ қол бұл жерде не? Ол басты дымқылдайтын бір құрал ғана. Басты дымқылдайтын бір құрал ғана. Сондықтан да дәрет алған кезде қандай да бір кісі басына қолымен мәсіх тартпаса да, бірақ басына су төгілсе, су құйылса басы, сумен дымқылданса, таза сумен, сол мәсіх болып есептеле береді. Әйел кісілер бастарына мәсіх тартқан кезде орамалының сыртынан сулы қолмен мәсіх тартатын болса, және дымқылдық су, қолдағы су шашқа өтетін болса адамның басына, әйел кісінің басына, онда бұл мәсіх болып есептеледі, әйел кісінің дәреті дұрыс болып саналады.